қазынадан бөлінген 150 миллиард теңге тағы да жұмсалмай қалғалы тұр. Басқа ақылды қайдам, түйе сұрасаң, бие берет деген нақылды біздің атқарушы билік мықтап ұстанғандай. Бюджетті бөлер кезде мол сұрайды, ал соны жұмсауға үйлестіруге келгенде шабан. Нәтиже рәсуә болған ақша. Президент қазына ақшасы жыртықты жамауға емес, нақты қажетке жұмсалу тиіс деді. Сөйтті де жұмсалмаған ақша бюджет тапшылығын кемітуге ұсталсын, я ұлттық қорға құйылсын деп кесті. Осы аптада үкіметтің кеңейтілген жиын өткенін естеріңізге тағы бір мәрте сала кетелік. Сол жиында Талай Марғасқаның мемлекет басшысынан сөз естіп шыққанын білерсіз. Тендерде мердігер таңдау бақай есепке құрылады. Ақшаны беруші баспа төрелік қылады. Көзді қысып қалып, қалтаға сүңгіте салу дерті қазақтың қоғамын әбден меңдеп кетті. Мысалы, көлемі мен мақсаты бірдей екі нысанға жұмсалған ақша екі түрлі. Осы Ақмолада 1200 орындық мектептің құны 900 орындық мектепке қарағанда 219 миллион теңгеге арзан шыққан. Ақтөбеде де сол екі мектептің құны 130 миллион теңге айырмамен салынған. Атырауда бірдей екі емхана жұмсалған ақшаның айырымы 400 миллион теңгеден асқан. Бұған не дейсіз? Президент қазып айтты. Жаһандық рейтингте жол сапасы жөнінен Қазақстан 140 елдің ішінде 117-ші орында тұр. Жұмсалып жатқан ақша ұшан теңіз, бірақ біздің тас жолдарда талай тағдырдың талқаны шығып жатыр. Былтыр 2145 адам қаза тапты, биылғы 9 айда 2273 адам апаттан опат болды. Сападан 117-ші орында тұрсақ, кісі өлімінен екінші орынға көк жалауды желбіретіп қадақ қойдық. Көпке онша таныла қоймаған Тобыл бойындағы Нұрғанат Құлабаев деген ақын жігіттің тау құласа селт етпейтін қоғамның түк сезбейтін бір мүшесі болып алдым деген өлең жолдары амалсыз тіл үшін әйгіледі. Хош. Мемлекеттің басшысы министрлерді, әкімдерді, тексеруші, тергеуші органдарды тезге салып, терлетіп шығарды. Бірақ біздің жанымызға жақпайтын сөзді үй айналмай жатып ұмытатын үнсіз дертіміз тағы бар еді. Сол күпімізді тағы да оранып, тас бүркеніп жата алмасақ болды да. Қалған Жайнагүл Төлеміс айтып береді. Үкіметтің негізгі міндеті қайсы? Мұны премьер айтсын. Бірінші кезекте экономиканың тұрақты өсімін қамтамасыз ету мен жаңа жұмыс орындарын ашуға айрықша көңіл бөлінді. Ендіше біздегі экономиканың тұрақты өсімін қалыптастыратын өндірістер қарқыны мен шикізат саудасы. Бірақ шикізаттың құны барған сайын арзандап барады. Сұраныс ауқымы кемей бастаған. Кей салаларда құлдырау бар. Бірінші кезекте металлургияда. ArcelorMittal Теміртау кәсіпорнында 95% төмендеу болады. Әлемде бұл салада жаппай дағдарыс. Иранға эмбарго жариялануынан біз 1 миллион тонна экспорттан айырылдық. Жердің құйқалық ойнауына тоғайып отыра бергеннен тұшықпасын түсінгеннен кейін экономиканы әр тараптандыруға асықтық. Индустрия жоспарын түздік. Жаһанда болып жатқан қиындықтарға Қазақстан инновациялы кәсіпорындардың шоғырымен қарсы тұрар еді. Ұлттық қордан үлес алып, өндірістерді түсіп жатырмыз, ондағы мақсат қиын қыстау кезде халықты тарықтырмау болатын. Алайда сол жоспардың жауапкершілігін үкіметтің өз ішіндегілер бір-біріне сілтеп, қақпа қылғысы келеді. Кейбіреулер индустриализация тек Исекешевтің шаруасы деп ойлайды. Бұл бүтіндей алғанда үкіметтің, әрбір әкімнің, тіпті ауыл әкімдерінің міндеті. Индустриямен айналысқысы келмейтіндер елдің стратегиялық жоспарын орындамай отыр. Құлақтарыңа құйып алыңдар. Мұның әлі ерекше сұрауы болады. Президент алдында майын тамыз мақтаған талай өндіріс өшті де қалды. Мысалы, мақтадан мата тоқимыз деген еді оңтүстік өңір. Сол үшін тұрғызылған фабрика қазір қаңырап тұр. Жергілікті билік жауапкершіліктен басын ала қашады. Кәсіпкердің де 40 сылтауы бар. Мақтамыз бар. Мақтамыз фабрикаға жетпейді. Фабриканың жанынан шетелге кетеді. Асылжан, біз қанша мақтаға субсидия береміз? 10%. Мақтаны заводқа бермесе, субсидияны алып тастаймыз. Айт барып бәріне. Мен айтты де. Неменеге біз оны қолдаймыз? Ана жаққа сату үшін ба? Тек қана мақтаға, суға, пестициді, гербицидіне бәрін есептегенде мақтаның 40%-тік бағасын мемлекет қолдап отыр. Ауылдар қалай жүрсем, солай жүрем деп айтады. Барлық ауыл шаруашылығы да сондай менен отыр. Просто беззубыз. Қолыңдан отырған нәрсені басқарып жұмыс істемесіңдер.
Ал мұнан сан елдегі мақтаулы өндірістердің біріне айналуы керекті. Қазақстанда тұңғыш рет ұшақ жасау қолға алынды деп, мемлекет басшысы Қарағандыға барып, өндірісті өз ашты. Бірақ құрастырылған алғашқы аэропланның әуеде қалықтауға шамасы жетпей, кәсіпкер күлкі болды. Қол көтермес шоқпарды белге байлап не керек? Жарнамасы келіскенмен, жарытып өнім шығармаған өндірістердің қатары бірен-саран болса, жанға батпас еді. Қарағанды, например, завод по производству самолет «Фермер». Қарағандыдағы ұшақ шығаратын зауытты Серік Нығметұлы мақтанышпен көрсетіп еді. Бар болғаны бір аэроплан шығарды, соның өзі бір қанатымен қоныпты. Бүйтіп көз қылудың не қажеті бар еді? Зачем такая показуха нужна, если оно не работает? Индустриалды бағдарлама аясында 563 өндіріс, 70 мың жұмыс орны ашылды. 2,1 триллион теңге қаражат жұмсалды. Қош, индустриалды жоспардың 5 жылы аяқталып келеді. Үкімет қарап отырмай тағы 5 жылға жоспар түзбек. Жаңа өндірістерді тіркеп, құрылысына кіріспек. Бірақ индустрия министрлігі жоба таппай қиналып жатыр. Это дефицит новых качественных проектов. Жаңа ілкімді жобалар жоқ. Сіз индустриалды картаға сапалы өндірістер кірсін деп міндет қойып едіңіз. Бірақ жаңадан өтініштер түсіп жатқан жоқ. Екінші түйткіл, мамандар жетпей жатыр. Тек сапалы инженер ғана емес, бизнесмендер жоқ. Үшіншіден, қаражат жоқ. Кәсіпорындар банктерден ұзақ мерзімді қарыз ала алмайды. Ендеше кәсіпкер неден тартынады? Бір себеп, банктердің өндіріске қарыз беруге қашаннан құлқы жоқ. Соңғы 7 жылда бизнес ақша сұраса, қаржы құрылымдарының жылауық баладай жас сорғалай келеді. Бірақ сол топтар қарапайым тұтынушыларға қысқа мерзімді, өте жоғары пайызбен несиені оң-сол таратып жатыр. Банктер халыққа 2 триллион берген. Бұл өте көп. Экономика теңгерім заңына бағынады. Таразы басын тең ұстай алмасақ, табақшаның төңкерілетінін білетін боларсыздар. Ендіше астымызға от қойдық, деді президент. Кредиты потребительские, возврат их абсолютно неизвестен. Это вы закладываете новую бомбу. Новую бомбу. Замедленно в действии. Разберитесь, что это такое. Банктер несе портфелінің тек 13% ғана өндіріске жұмсайды. 2013 жылы шағын бизнеске берілетін несе көлемі 13%-ға азайған. Керісінше, тұтыным несиелері бірден 20%-ға көбейген. Кәсіпкерді қарыз бермейтін банктер бір өкпелетті. Екіншіден, үкімет жарылқап берген мести қаражаттың мердігерге жеткенше мездей қалады. Әркім өз үлесін қармайды, бюджет қаражатын кім көрінген аш бөрідей талайды. Тендер деген күлше кімнің көкесі күшті, кімнің шоқпары мықты соның қолында. Қаражат солардың қанжығасында. Міне содан кейін құрылыс құны қасақана қымбаттайды. Бюджеттік жобалардың құны қымбаттап кетуіне байланысты үкімет қайтара қаржы бөледі. 2012 жылы 40 миллиард теңге қосымша қаржыландыруға бөлінді. 2013 жылы 60 миллиард теңге тағы да осы мақсатқа жаратылды. Бірдей сандар әртүрлі бағаға салынып жатыр. Бұл схеманы шенеуніктер жақсы біледі, бірақ білмедімге басады. Бір облыста, бір жерде. Алайтынды, қалай болады сонда? Потому что на бумажке подогнали, чтобы заработать. А сендер не қарапотырсындар сонда? Не қарапотырсындар? Сендердің жұмысы осы ғой. Осының басқа не жұмыс бар? Астықты жинап жатқан сен емес, анау фермерлер жинап жатыр, қазір баяғыдай жоқ. Күнде-күнде мен тоқпақтап отырғам жоқ, қанша тонна жинадым деп. В Актюбинске, смотри, строительство одинаковых школ в одном и том же году составляет разница 130 миллионов тенге. Ал, Архимед, қалай болады мұны ойлап? Как это может быть? Одна и та же школа, один и тот же проект, одна и та же мощность. Рисуют. Вот где прыть надо проявить. Финполу, счетной палате и всем контролирующим финансовым органам. Бақты бажа. Хайды кет так же. Бір облыста отырсындар. Бәр болған екі мектеп. Не қарап отырсындар содан басқа? Қарап, неге мұнан бағасы екеу бірде көп болады деп, неге айтпайсың? Қарап атымыз өзгерттік, бәрін тоқтат, ондай тұрсырдың бәрін. Мына мемлекеттің ақшасын, елдің ақшасын менен басқа қарайтын адам жоқ па бұл елде? Тезірек заң арқылы реттемесе, бұл тентек туралы ел ішінде тендіреп жүрген сөз көп. Тендерлер төңірегіндегі дауды әділ шешуге құзырлы органдардың да батылы бара бермейді.
тендеріп, елдің бәрін бәсекелестіріп, ақырында соттастырып қояды. Соттасудың өзі алдын ала ойластырылған сценариймен өтетінін қайтерсіз. Где у нас Верховный суд есть, председатель здесь? Сендердің адамдарыма келеді тағы, сендерге нажим жасады. Себебі неде? Менің ғана бір сотымды, немесе орынбасарымды жала жабамда орнынан түсірем, содан кейін барып сені де жұмыңға орнынан түсірем. Содан қорқаттағы жаңағы судьяларын ғананы қарайды. Оны қарайдыдағы алып тастайды, түнген екіншісі келеді, үшіншісі келеді, бәрін қарайды, соттардың барлығы мына коррупцияның ішінде отыр деп санауға болады. Біз қарап жатырмыз, Нұрсұлтан Әбішұлы. Түкте қарап жатқан жоқсың, отыр, отыр. Судьяларға нағыз сенім болатын болса, жұмыс басқаша болар еді жергілікті жерде. Кәспердің үшінші үлкен рөйі қадағалаушы органдар. Президент сайтына биыл мыңға жуық хат келіп түсіпті. Құзырлы органдар тіміскілеп тыныштық бермейді, негіз тексереді деп жазады. 2000 тексеру негізсіз жүргізілген. Мы не даем им развиваться, душим сами. Чтобы их это государство платит деньги, субсидирует процентную ставку. Знаете, работайте, ребята, а вы приходите, давите. Что, у нас разные с вами направления работы, что давайте разойдемся тогда в разные стороны. Бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы аясында 43 аудан мен облыстық маңызы бар қалада несие үстемесін төмендетуге субсидия бөлінбеген. Маңғыстау, Батыс Қазақстан, Шығыс Қазақстан, Қарағанды облыстарында бұл шаруа шабан. Ал Ақмола, Алматы облыстарында, Қарағанды мен оңтүстік Қазақстанда кәсіпкерлерге грант бөлінбеген. 10 ауданда бірде-бір шағын несие берілмеген. Президент жиында көп мәселені батырып айтты. Министрлердің, әкімдердің көбіне ескерту жасады. Бірақ келер жиында кемшілікке кеңшілік жасалама, ол жағы беймәлім. Жайнагүл Төлеміс, Мұрат Бәйгерев, президент Теле радио кешенінің көмегімен апта кезеді.